Bayrağım köğünde silbirigin, et jüregim elimde bel jüregin. Ala gülüm aynaldım seni görüp, akşağa lan ayında müldürigin. Ala gülüm aydınım, bakıtım min baylığım. Solkunday derbeb jürekti asqaqtasından kiyip. Al endi köpçülük avdanga dombıra televiziyadan kelip oturakan kelgenderin kuttu bolsun aynalayındar. Bizdin Alagöl Jetsu'nun en şetinde ornalaskanı men Kazakstan'da kanday keleli meseleler ötse bär osu Alagölde bir götkün. Onun sebebi bizde mınav Joңғар қақпасы тұр. Joңғарлар келет, Joңғарлар кетеді. Әбілмансұр шаршыда шырды бас алды. Осы уақиға тұр Алагөлде болған. Үлкен бір жиын болған. Joңғарды қырып, ар жағынан Қытай, бер жағынан біздер Абылай хан Жасылкөлдің жанына дүз үйтіктіреді. 40 күн демалтады халықты. 41-ші күні Абылай шығып, ал халқым Ata jauды құрттык. Енді ары қарай қалай өмір сүреміз? Ақылдарыңды айтыңдар деп халыққа Абылай хан обращаться етті. Қабанбайға: "Эй Қабанбай, дара болсын. Сенің еліңде тұрмыз ғой. Айтсаңшы бір ақылыңды" деп. Ол кісі айтады: "Хан ие, менде ата жауды құрттык, халықты азат еттік. Енді ел болу үшін отырықшы елге айлануымыз керек. Қала салуымыз керек. Мемлекет болуымыз керек" деген ұсыныс айтады. Бар тұрған халық бұған риза болады. Дұрыс айтып тұр Қабеке. Енді мына жастар өлең айтып бізді көңілімізді көтерсін. Атым Әділғазы, фамилиям Нүсіпов. Менің айтып жүрген әнжырларымның барлығы осы өзіңіз айтып отырған тарихи дүниелерден. Телевизияның да келіп отырғаны құндылық мұрамызды іздеп келген екен ғой азаматтар. Бұл деген керемет игі шаруа. Атақты әсетіміздің Алагөлден міне жерде міне көктұмадан бастап үш жерден бастап үш жерде мекен деген Семейде бізге бөтен емес көлдің ар жағы болып келеді. Ол жерде атақты дүлдір Кемпірбайдың өмір сүргені аузындағы шыққан әрбір сөздің құндылығы деген осы күнде біз таппай да жатырмыз. Осыны әттең болашақ ұрпақ оқыса деген едім. Кемпірбайды ұстаз тұтқан ғой әсет. Сол уақыты келіп Кемпірбай қатты науқастанып жатыр дегенде Әсет барып көңілін сұраған екен дейді. Бірақ сол Заңғардың әттең артында қаншама сөз қалды ау деп артындағы ізін мен ғой деп Әсет өзін амандастырып қоштастырып содан барып Әсет пен Кемпірбайды қоштасып шыққан. Әлейкім, нар Кемпірбай, насихат аузында сөз бар Кемпірбай. Сырқат деп сарарқадан естіп келдім, жақсы ма қандай боп тұр қал Кемпірбай. Аспанда айналып ұшқан сұңқар едім, кез келіп жайған торға болдым мұндай. Науқасың меңдеу тартты дегеннен соң жыладым, бәйіт айтып өз күнді ұдай. Аусымдей танимысың атым Әсет, мен келдім әде жүздеп оу көңілім сұрай. Япырмай жауап батпай кеткеніңде алашқа атым шыққан. Қыранымай сәлем ал басын көтер кешуіңдай, адамның бір емессің оу әншейіндай. Жеті күн жолаушылап келіп тұрмын, шырайды көркем жүзің оу көріп тұрмын. Бір көтер тым болмаса басыңызды, әнілдік сәлемімді оу беріп тұрмын.
Muslim. Жүрүшөдөк жасымызда бул калсыра басет кеп туруу касыңызга. Бир ауыздын болмаса сөзүм менен көтөрүп кере таману басыңызды. Сен кеттиң өзүңдөй болуп туарма коюу сөз коер беке доорун чыгармай. Сыркат деп таралкадан эстегенде үйүндө үч күн жаттым оу тун чыга албай. Деп осылай кирип келген экен дейди. Сонда Кемпирбай қалсында жатқан Кемпірбай Әсеттің даусын десіп, домбыраның даусын десіп, соңғы демін шақырып, жаңағы құтақтайды әпеші деп, жаңағы есін жинап былайды керекен дейді. Оу, көңілді Әсет келді оу, көтерген оу, болмайды кеуде шіркін оу, жөтілгілі. Ауызыма өлürüm де сөз салмасан қоңғаның өлең жүрген бұл бекермедім. Өлсем де көк кептерге бір басайын құлдақтай қош жетті ол әпердерім. Ал енді шіркін күнбей бұлбұлдасын сөзімді әшиясыз ол кім тыңдасын. Ішінде арғын лайман салдым майға қалайша шіркін күнбей ол жыртылмасын. Суырған қынабынан наркескендей қызыл тілер әр жерден ол құлпылдасын. Кемпірбай бұл дүниеден көшіп кетсе білемін мен өзімдей ұмытылмасын. Ағда иманымды сал аузыма кәримат кәмел өзің оу кел аузыма. Елімді енді барып қайтып көрмес жатырмын барайын деп оу көр аузына. Кемпір еске түстау жасымдағы бұғал сұра бәсет түстің оу қасымдағы. Қара ұтып қара көргелді білем аласар жастығымды оу басымдағы. Сәлемде арқадағы қанғараға қарел қарқаралың оу жандаралға. Атығай қара ұл мен өрдөк үйсін қар өткіл таныс едім оу екараға. Семейдей топырағым қалдау менен дұға қыл Кемпірбайдай. Бишараңа деп қадірменді қалайық. Біздің Алакөл ауданымыз қасиетті киелі жер. Тарихымыз 14-ші ғасырдан басталады. Халық үшін қан төккен батырларымыз бар. Қабанбай, Қасабай батыр, Бөгенбай батыр, 29 батыр жиналып аңырақайға қатысқан. Қылыштың дүзіменен, найзаның ұшыменен қан төгісіп жеңіске жеткен. Ассалому алейкум, құрметті қауым. Өкілі бір айдың гәк күн орындап берейін. Салыбайдың гүлден дабылдаттым гәкку гәгәгегай. Айта алмай гәккуімді ешбір адам. Мамырлап қоңыр қаздай баяулаттым гәкку гәгәгегай. Ай гәкку гәй гәкку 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 gagi gagi gai gagi gagi gai gakku gai gakku gai gakku gagagai gakku gagagai gakku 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 gai gakku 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 gagagai gakku gai gakku gai. Таранған айдың гүлде сен бір ақыл,
Естіппен ондай әнді Бегіл әзәтлі гәкку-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 гәкку
Kamdı eşbir adam Mamrıla poğır kazday Bayağulattı mı gökü gagagigay Ey gökü gay gökü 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 gagagigay Gagi gagi goy gagi gay gökü gay gökü gay Üç kitap yazıp em. Biri Jaңбыршы руының шежіресі. Екінші кітабым Қойнауы тарих қасиетті өлке деген кітап. Осы Алакөл жөнінде. Үшінші кітабым Қонаевтің Алакөлге келген соңғы сапар деген кітап. Алакөлге кімдер келгенін зерттеді. Мысалы Шоқан 4 рет келді Алакөлге. Бұ неге келді деген зерттеулер жүргіздім. Бірінші келгені мына біздің Арал төбе қалай пайда болды соны білгісі келген екен. Екінші келгенде біздің Алакөлде мына Тентек өзенінен алтын шайған. Бұл алтын қалай етеді екен? Алакөл мен Балқаштың арасында байланыс бар ма екен? Балыққа кальцо салып, суға жіберіп, сонда Алакөлдегі балық Балқаштан шыққан. Төртінші қабат әлгі неге барарда біздің мына Еңбекшінің жанына кеп қонып, осында дүниелер зерттеген. Одан кейін Алакөлге Абай келеді. Семейдегі главный приставы болыс сайлауға Абай жібереді. Лепсіге келіп, Пәуескіге жүріп бәрі, бәрінің болыс болғысы кеп тұр. Абай Пәуескіден түсіп, қолында трос дейді. Тросын мен әрбір өлі бүйтіп түртіпті. Сонда түртісі бәрі бүйтіп, иіліп, нетіп. Жастау, Дулат деген, әгіні кеп түрткенде, Соқыр Құнанбайдың ұлы тарт таяғыңды, неме, қой салам жүрсің бе? Деп айқай салады. Абай үндемей, бұлай үйге кіріп кетеді. Қалған болыстардың бәрі қуанады. Ой жақсы болды, мына Дулат өтпейтін болды, анау анаған қарсы шықты. Енді қалды дейді ғой. Үш күн бұл зерттеп, халықты жинап, Абай Дулат болысты сайлап кетеді. Өзіне қарсы шыққан. Осындай Алакөлде бірталай атақты адамдар болған екен. Кәкім Сейітов Күлімхан аты жөнім. Мұратхан Егінбаев ағамыздың Ақбата деген әнін айтып берейін. Алда деп, қатарыңнан қалма деп.
жаның алма деп жанына жара салма деп анаң берген ақпатай басыңа қонсын бақпатай анаң берген ақпатай басыңа қонсын бақпатай құйрық бауыр шегізген мың жылды құда дегізген үстіне шапан кигізген астына жорға мінгізген құда берген ақпатай басыңа қонсын бақпатай Құда берген ақпатай басыңа қонсын бақпатай Кісісіз күнің құрысын Үйіңе өзің ұрысын Қырықтың бірі қыдырың бағдәулеті Қонақ берген ақпатай Басыңа қонсын бақпатай Қырықтың бірі қыдырың бағдәулетің ұрысың Қонақ берген ақпатай Басыңа қонсын бақпатай Қонақ берген ақпатай басыңа қонсын бақпатай құрметті ағайындар міне бүгін домбыратияларға сізге мінекей шежірені жинап игі іс бастамадыр екен рахмет мінекей ата бабаларымыз құтым ұрпақтары осыдан 200 жылдай бұрын аягөз өңірінен келіпті сол бәйтен батырдың бір ерлігін айтайын мен ленің бойына соғысқа келіпті өзінің қолын бастап содан бір қалмақтың сұлу қызын олжалайды ә қыз бұл сасық қазаққа тигенше мен мына суға ағып өлгенім жақсы деп ілеге секіріп кетті менің етімді осы одан да балық жесін деп сонымен ана бәйтенді атымен қарып ілеге түседі екі шорап шашынан әгі қызды лақтырып далаға шығарады сол қалмақтардың туған жаңағы ұрпақтар әкісінің бәйтеннің балалары әрі бар өсіп өнген қазір үлкен ел болып отыр қазір ұрпақтары тарих көп әнді кезекті мына жігіттерге берейік жергілікті ақынымыз Ахмет Кендарбеков ағамыз ерлік туралы толғау шығарып республикалық үлкен тойда орындалып сол енді ерлік туралы толғауды сіздерге орындап берейін қабыл алыңыздар Елім қалай ұмытсын ең асылын еңіреген ел үшін ер асылын ел ұмытса ебі дейтін ұмытпас ел ұмытса ішпес көл ұмытпас ел ұмытса қазақтың жер ұмытпас елім қалай ұмытсын нар баласын қорғап қалған қазақтың бар баласын 41 жыл жастанып ер тоқымды айқыш-ұйқыш шарлаған сардаласын 300 жылда тойланды таң қаласың елім қалай ұмытсын жан атанды қубасат тау көтерер аң атанды алты қырлы ақ найза қолыңға алып тер кешіріп тебінген талай қалған ақ туың желбірейді алатаңнан елім қалай ұмытсын өткен күннің жан алып жан берісіп жеткен күннің жоғалған тілің діннің қайта оралып қайта құру қуаныш төккен күннің батырлардың бетінен өпкен күннің ей
Elim kalay umutsun bas batırın. Zaman boldu bermegen bas katınım. Dulğandı kiydiğinde damıldap bir kas batırım. Dälüşü jasta durdun. Kazak tili oyangan asta durdun. Elim kalay umutsun ulandarın. Kaban baylap at koygan urandarın. Buhar jırrau abılay er kaban bay. Basında Kur'an okup turalmadım. Üç asır osu boldau bir armanım. Elim kalay umutsun kiyelimde. Jazgıra körme baba bul elinde. Толтырып сағынышқа жүрегімді сансыз көп сары белден мың адассам дәл таппай осы күнді сүйегіңді. Елім қалай ұмытсын дәл бүгінді құшақтап төске қысам барлығыңды. Ел ұмытса бабамды көл ұмытпас. Ел ұмытса бабамды жер ұмытпас. Жер ұмытса бабамды ел ұмытпас. Елім қалай ұмытсын заман айын, қуаныш пен қой жылы таралайын. Тағына қайта оралған батырлардың ішінде бахадүрі қабанбайым, ішінде бахадүрі қабанбайым. Ауданымызда бүгін үлкен игілікті шара атқарылып жатыр. Домбыра телевидениясын келіп, өнерлі адамдарымызды жарыққа шығаруға үлкен игілік іс жасап жатыр. Қорқыт заманнан бері көнегейлердің осы уаққа дейін келіп, әуенін, оның ырғағын бұзбай келуі екі құдіретті күш бар. Сол күйлерді шығарған сазгерлер болса, екіншісі орындаушылар. Раздық деген күйші азамат өткен өмірден. Аңсының зары деген күйді орындап берейін. Алагөл туралы Ахмет Кендірбековтің ата мекен деген не бір кітаптары бар. Сол кітапта Алагөл туралы көп жазылған. Кезінде космонавтар да осы көлге келіп, шомылып, сүйтіп кетеді екен. Алагөліміз әнге де, күйге де бай жер келіп атқанына түсірілге көптен көп рахмет. Жақсы әнші қызымыз өзінің әнін айтып, біздің көңілімізді бір көтеріп тастасын. Арайлы Майтбек қызы, Жер сұлу жетісу әні Дәнеш Рақышевтің. Anadolu
жасыл бағын гүлге балап. Табиғат бір сұлуа Тоғай көлі бай Ән болып Көмейімнен төгілден ай Көмейімнен төгілден ай Абыттың сәй күлігін сән дойнатып Жаныңның жайлауындан жайлатып Еліңнің Махабатан мақтанышын шырқату Жеті судағандай бақыт Жер сұлу жеті су Орман тоғай көлі бай Ән болып Көмейімнен төгілден ай Көмейімнен төгілден ай Алагөл жеріне келіп, осындай керемет жастарға тәрбие беретін, ұмыт болып бара жатқан дәстүрлерімізді түсіріп жатқан Домбыра телеарнасының азаматтарына үлкен рахметімізді айтқымыз келіп отыр. Жұмыстарыңызға жеміс тілеймін. Әрқашанда осындай құндылықтарымызды насихаттап жүре берулеріңізге біз тілектеспіз. Рахмет сіздерге үлкен. Ақұдайым қолдасын, қолдағанның белгісі. Алагөлдей өлкемде, қазақ елдей өркенде бүгін болған бақыттың Болсын мәңгі ертеңде. Жүз жасаңдар абыз боп, мың жасаңдар аңыз боп. Байрағым көгінде селбіреген, ет жүрегім менімде бел жүреген. Ала көлім айналдым сені көріп, ақшаға жаңаймын да мүлдіреген. Ала көлім айдыным, бақытым мен байлығым Толқындай дербеп жүректі, асқақтасын ән күйін Ата бабам армандап, аңсап көткен Сол бақытқа ұрпақ боз келіп жеткен Сенің көріп толқытқан толқыныңды Ауасы мен жұпары бетімді